Сәлем достар, бүгін бізде екінші сабақ кесте және форм элементтері. Жалпы Bootstrap'та осы кесте мен форма элементтерін құру үшін бірнеше класстар бар. Бірақ та кестені құру үшін біз тек table классын көрсету арқылы дайын дизайны бар кестені құра алсақ, ал форма элементінде бұл мүлдем басқаша. Біз форма элементінде көбіне осы ұяшықтар, яғни енгізу элементтерін өзгертеміз. Ол үшін біз form және де form control деп аталатын осы бір класстарды қолдану арқылы біз осы форма элементтерін өзгертсек болады. Енді осыны практика жүзінде қарастырайық. Практика жүзінде қарастыру үшін Sublime текст ашамын және де мына жерде астына қарай өтеміз. Астына қарай өту арқылы біз table деп аталатын элементті құрамыз. Және де мен бір кез келген бір кестені құрып шығайын. Кестені құратын кезде біз мысалы ID-ін көрсетейік және де атын көрсетейік. Одан кейін барып астына Database деп жазайық. Және де қаласы City. Енді осы мәліметтерді толтырып шығайық. Ол үшін біз tBody деп аталатын осы текст ашамыз және де tr. td-ның ішіне біз бірінші ID деп жазамыз. Одан кейін бар аты Алмат болсын мысалы. Туылған жылы 1995. Қаласы Алматы. Дәл осылай бірнеше мәліметтерді толтырып шығамыз. Астына түсу арқылы. Сақтаймын келесі кезекте. Енді парақшаны жаңартамыз. Міне сол кезде бізде кесте құрылды. Енді осы кестеге біз Bootstrap'ты қалай қосамыз? Bootstrap'ты қосу үшін өте қарапайым Bootstrap'ты қосу. Біз бар болғаны класс деген жерге table деген классы қосатын боламыз. Парақшаны жаңартамыз. Міне сол кезде бізде осы Bootstrap'тағы table классы қосылды. Енді келесі кезекте бұдан бөлек осы кестенің көптеген мүмкіншілігі бар. Мысалы, Bootstrap table деп Google-ға жазатын болсаңыздар, сол кезде сіздер осы жерден Bootstrap'тың көптеген мүмкіншіліктерін көре аласыздар. Мысалы, қара түске бейнелесек болады. Table dark деп жазатын болсақ, біздің осы кесте қара түске бейнеленетін болады. F12 батырмасын басайық. Сол кезде біз мысалы мына жерде телефон таңдаймыз, бірақ та адаптивтілік тегін қосқан жоқпыз. Title деген тегтің астына біз осы адаптивтілік тегін қосайық. Сол кезде өздеріңіз көріп отқандай, осы кесте бізде адаптивті түрде өзгеріп отырады. Мысалы, iPad-та өзінің өлшемін өзгертеді. Және де мысалы қарапайым телефондар болсын, барлығында жалпы айтқанда өзінің кез келген құрылғыда өзінің өлшемін адаптивті түрде Bootstrap өзі қадағалап отыратын болады. Яғни өзі өзгертіп отыратын болады. Бұл енді бізде кесте болатын. Кестеден бөлек бізде тағы да форма элементтері бар. Мысалы, осы кестенің астына біз форма құрамыз. Және де осы форманың ішіне біз мысалы ұяшықтарды көрсетеміз. Type, мысалы текст болсын, XML болсын, және де password болсын. Келесі кезекте батырма қоямыз астына. Жіберу және де батырмаға дайын класстар бар. btn және де btn danger класстарын қолданамыз батырмаға. Жаңартамыз парақшаны. Осы кезде бізде батырма қойылды, бірақ та ұяшықтарда стиль қосылмады. Енді осы ұяшықтарға жақсы стиль беру үшін біз мысалы классқа form классын берейік. Және де енді ұяшықтарға стиль береміз. Ол үшін form және де form control деген арнайы класстар бар. Осы класстарды біз көрсету арқылы өзіміздің осы ұяшықтарға арнайы бір дизайн көрсетсек болады. Өздеріңіз көріп отқандай
екі ұяшық шықты бізде. Екеуі де ұзындығы 100%-ға үлкейді және де осы ұяшықтың шекарасында осындай бір анимация пайда болды. Енді бұл ұяшықтардың өлшемін кішірейту үшін біз мысалы мына жерде форм деген жерде W және де 50 дегенді көрсетеміз. Сол кезде ұяшықтардың өлшемі 50%-ға қысқаратын болады. Бұдан бөлек ұяшықтардың астына біз шегініс береміз. Ол margin класының көмегімен атқарылады. MP және де 2. MP2. B дегеніміз бұл bottom деген сөз. Яғни margin bottom 2. Немесе сол жақ болса margin left 2. Ол ML. Немесе жоғарғы жақ ол margin top. Ол дегеніміз MT деп белгіленетін болады. Сақтаймыз, жаңартамыз парақшаны. Сол кезде бізде осы жерде шегініс пайда болды. Енді осы форманың ішіне біз шегініс берейік. Padding 3 және де артық фонды біз қара түске бейнелесек болады. Форманың ішінде шегініс пайда болды және де форманың түсі қара түске бейнеленді. Бұдан бөлек біз placeholder дегенді көрсетсек болады. Мысалы, есіміңіз және де құпия сөз деп. Placeholder құпия сөз. Сақтаймыз, жаңартамыз парақшаны. Міне сол кезде осы жерде бізде осындай бір стильде осындай форма құрылды.